Сәлем, достар, біздің каналға қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен, Набат, және камераның артында анам. Сәлем, достар. Мына жақта Ақниет. Достар, біз қазір сырғанауға бара Асқан ашпа, жатырмыз. мен өзім ашамын. Достар, біз қазір сырғанауға бара жатырмыз. Ту, қаяққа отырайын деп жатсыз? Бөле бердің ғой сен де бір. Анау айта алмай отыр ғой, қай жаққа бара жатқанын. Мына жаққа шығып кетіңіз тезірек. Анау шығып алсыншы қазір сосын. Шығамыз ана. Жоқ, қорықтың ғой мынау немене. Ал өт бол тез. Мынау мисс Ақниет те бір бөліп. Ал қай жаққа бара жатырмыз? Достар, біз қазір сырғанауға бара жатырмыз, соңына дейін көріңіздер. Соңына дейін көріңдер қалай сырғанайтынымызды. Ал, достар. Асылхан, сен отырасың ба? Бол, тезірек отыр. Бол. Ал кім бар мына жақта? Екеуі қайда? Олар атта отыр. Атта. А, жаңа баллонмен сырғанаймыз қазір, достар. Рахмет. Сіздер үшін әдейі біз жарықта бара жатырмыз. Негізі қараңғыда баратынбыз түнде. Ал бүгін жарықта бара. Қазір Инабат енді видео түсіріп жүрмейді, ол сырғанайды, мен түсіремін. Ол тек Иә, өйткені сырғанау үшін сырғанау бара қызық. жатыр. Ал мен Инабаттың операторы болып бара жатырмын. Бармаймын десем қоймайды ғой, мен не алады олар. Кеттік ал. Мен есікті ашып жауып тұрушымын. Немін ғой мен, қызметшілерім ғой, осылардың қызметшілерімін мен. Қазір есікті ашамын, жабамын. Ал кеттік, достар. Ал біз шықтық сырғанаққа, кетіп бара Неге ма? Неге барамыз ба? Маяк. Маякқа барамыз ба или анау неге барамыз ба? Маяк. Маякқа ма? Маяк. Жоқ, былай шығып кету керек еді ғой. Сырғанайтындардан сұрай бер, маған бәрібір. Әке. Ау, мына жақта отырғандарыңызға. Қане? Қазір қайтарда біз отырамыз артына, иә. Достар, бүгін коньки барлық жерде тегін. Негізі біз бүгін конькиге барайын деп жатқанбыз, бірақ біз бүгін Маякқа барамыз. Келесі күні баратын шығармыз конькиге, достар. Сіздер бүгін не істеп жатсыздар? Тегін деп бәрі айтып жатыр ғой бізге, коньки такиттер тегін, біз тегін кіреміз, достар. Сондықтан да біз уайымдамаймыз. Несі, бастығы бар ғой, сол біздің папамыздың досы деп қойды, иә. Конькиге келесі күні барамыз, достар. Достар, міне Халық Арена. Бүгін бұл жерде тегін коньки тебу. Коньки тебу ма или кіру ма? Кіру тегін. А, кіру тегін. Катокта кіру тегін дейді. Халық Арена, тағы не, қай жерде бар? Медеу. Алматы Арена. Алматы Арена қай жерде? Медеуде де ма? Бүкіл жерде тегін. Достар, барып үлгеріңіздер. Достар, біз әлі жеткен жоқпыз Маякқа. Пробка болып тұр, пробка. Тура пробкаға түсіп қалыптық қой, иә. Иә. 6-да пробка Әшейін. болады ғой, оны неменеге ұмыттық. Пробкада тұрмаз. Ахмет алдын ауысып алды. Мен артында отырмын, Инсаттың қасында. Ана жақта анам, алдында Дәулет. Дәулет ұйықтап. Біз үйге киетін курткаларымызды киіп алып сырғанаққа. Қазір ана жерде аунап сырғанаймыз. Достар, қазір Алиса Ахметті көрсетіп жіберейін, қарасам, алдында отыр. Привет деп қойса, Ахмет. Достар, оның жүрегі айнып, алдына ауысып алды, ал мен артында отырмын. Міне, достар, біз келдік. Мына озеро, қазір осының үстінен сырғанаймыз. Баллон. Мына жерде жол бар ғой. Инабаттарға айтып жатырмын. Міне, мына жерде тұрған адам бар. А, адам көп қой. Яғни адам көп, иә? Иә. Ау, келдік. Там же вода. Рахман, ойлата беріңдер. Мы туда не Достар, біз келдік. Бұл Маяк деген жер, аэропорт жақта. Біз осы жерде бұрын тұрғанбыз. Мына жерде озеро. Бұл мұз болып қатып қалған ғой, соны сырғанап жатыр. Мынау Дәулет. Мына жерде баллон прокатқа беріп жатыр. Мына қараңыздар, достар, аяқпен сырғанап жүр ғой. Осы тура осындай жер. Ана жағында да сырғанап жатыр, ар жағында да. Бір, екі, сосын ар жағында үш, бес, алты жерде сырғанап жатыр ғой. Мынау озеро ғой, су қатып тұр да. Соған сырғанап жатыр. Міне, келе жатыр біздіңкілер. Қазір отырамыз. Кезек біздің кезек па енді? Иә. Бізде өзімізде баллон бар осындай. Алмаймыз, өзіміздің баллонымыз. Жылда осылай сырғанаймыз. Жібереді ары қарай. Біз бірге кеттік сырғанап. Кетті. Рахат. Қазір енді келесізде мына отырады. Біз осындай үй киім алдық. Сырғанақ. Рахман мында бұл. Қазір отырамыз, иә, Рахман, иә? Қазір келсін олар, отырамыз. Отырамыз деп қойдым, мен әлі өзім отыра алмаймын. Рахман екеуміз қазір алып келсін. Келе жатыр. Дәулет қайда? О, кел, Дәулет. Отыр, отыр. Мына отыр дес. Қалай істемейсің, жаңа сүйдің ғой. Отыр, отыр, отыр. Апа, жетем! Дәулет сабақ қарттылар ғой. Құдай жаным-ау. Бауырмал өздері. Жат ғой. Тұрғыз бер. Мына қолынан тарт. Біздің баллон үлкен. Алтауы, бірақ тиіп кетеді негізі. Бес алты адам, бірақ Ақниет берген. Неге? Оқызы жауап. Достар, біз бұрынғы біздің тұрған үйімізге келе жатырмыз. Енді мамамдар тұрған үйіне. Инабаттың нағашы апасының үйі. Мына жерде мысалға үй болмаған. Үй салыпты. Мына үй сол күйінше. Мына үй сол күйінше, міне мына үйде тұрған. Қандай ыстық көрінеді сол күйінше. Міне сол күйінше тұр ғой. Мына вороталарын ғана ауыстырған, ана үйіміз сол күйінше тұр. Навеске дейін бәрі сол күйінше тұр. Осыны көруге келдік. Енді бұл үйге, конечно, кірмейміз енді. Түріктер ма, солар сатып алған. Енді воротасымен мына жер, мына жерде тапшан болған. Мына көршіміздің үйіне кіріп жатырмыз. Мына көршіміздің үйі сол күйінше. Ыстығын-ай мына үйдің. Мүмкін, қойшы алыстан. Үйінде ешкім жоқ сияқты. Ешкім жоқ. Мына үйді көрейік енді, үйлерінде ма? Міне, достар, кірдік. Біз бұрын Инабат осы жерде, мына үйде біз тұрғанбыз. Ал мына жерде Айнұр деген менің подружкам болған. Оның қызы өсіп кетті. Аяулым. Танымаймын дейді, бірақ бізді. Енді кішкентай кезінде көрген ғой, ойнаған ғой, екеуі подружка болған. Бірақ екеуі бір-бірін танымайды. Қызық болды ғой танымағандарың. Солай, достар, біз сол подружкамызды іздеп келсек, подружкамыз үйінде жоқ екен. Қазір қайтадан сырғанаққа кетеміз. Біз көршілеріміздің үйлерін, нағашы апамыздың үйін көріп келе жатырмыз. Көріп, подружкамызды көріп, сөйлесіп, жолдан көріп қалдық подружкамды. Үйге келсеңдерші деп. Қонақ болып келіңдер деп подружкам. Ыстық көрінеді мына жерде. Осы жерде тұрған қанша 10-15 жылдай тұрдық қой осы жерде. Не болды? Болдыңдар ма сырғанақ? Давай онда біз кетейік онда. Біз Инабат екеуміз сырғанақ келейік онда, иә? Давай, біз отырайық онда. Міне, кетті. Қазір тұр. Мен асыға келе жатыр, ана жақта. Давайте! Кетті. Ал, достар, біз файнада жатырмыз. Ыстық жайма. Иә. Иә. Ал, дайынсыздар ма? Иә. Кеттік. Ал. Қазір, достар, мен сырғанап болдым. Қазір үшеуі келеді, мен түсіріп алайын. Уже қараңғы болып кетті. Достар, мына жер көл ғой, жазда су болады. Қыста осындай каток сырғанайды. Мынау жақта аэропорт. Там неинтересно. Ойбу, біреу сырғанап кетті. Кетті. Инабат қой деймін. Куда пойдем? Келе жатыр біздіңкілер. Инабат. Не болды, жаңа өзің сырғанап кетіп бара жатсың. Баллонсыз сырғанап кетті. Келе берсін. Бағана ауыз ақырын деп өзің қойыпсың ғой. Кел. Тұр. Жаурамадың ба, Асқан? Нет. Жаурамайды да, шаршамайды да балалар. Өзіне алып қойдым, бармайсың ба? Кетеді, аяқпен итер. Тез қарап қалды ғой. Тез қарап қалыпты ғой. Кетті. Мен жаурап кеттім, келдім. Аналар әлі сырғанып жатыр мына жақта. Насихат бағана құлақтап, басы ауырып. Сонымен ол отыр. Екеуі жаурадық деді. Отырысып қойдық, қазір кішкене сырғанап алсын аналар. Болдым деген кезде қайтамыз. Сырғанамайсың ба, Насихат? Сырғанамайсың ба? Әлі ол не қайтпайды ше. Бір рет сырғанайық, бір рет сырғанайық деп. Папасы сырғанап жатыр. Біз отырмыз. Сырғанап болсын, содан кейін қайтамыз енді. Күтіп отырайық осы жерде. Ал, достар, біз болды, қайтып бара жатырмыз. Сырғанап болдық. Біз азанда келіп едік, только түнге қайттым деп отырмыз. Ал, достар, біз қайтып бара жатырмыз. Мына жақта Инабат еті қып-қызыл болып, помидор болып келе жатқан. Ақниет, Насихат көп сырғанаған жоқ. Иә, жерлеп кетті ғой Насихат. Мына жақта Дәулет, Дәулет те көп сырғанаған жоқ. Алдында Ақниет, Ақниет, бері қарап қой. Ол көп сырғанады. Ол да қып-қызыл болып отыр помидор. Асылхан, қайдасың? Асылхан көп сырғанады. Аха, Рахман көп сырғанаған жоқ. Қайтып бара жатырмыз. Міне, достар. Артында анам, Рахман, Асылхан отыр. Қазір үйге барып ыстық ыстық шай ішіп, рахаттанып ұйықтаймыз, иә? Иә. Жаурадыңдар ма? Иә, қатты жаурап қалдық, бірақ күшті сырғанадық. Мен қатты жаураған жоқпын, аяғым кішкене ғана мұздап жатыр. Негізі көп сырғанаймыз деп ойлап едік, иә? Иә, ертең де келсек қой. Ертең келеміз ба? Иә. Әкеңмен сұра. Әке, ертең барайық. Барамыз дейді. Ура! Келеміз ба или анау неге ма? Ана недеге барамыз? Бұрындай жаққа. Ол қай жақ? Бұрындай ше? Білмейді екенмін. Қыр бар ғой, поляда. Папам біледі. А, жарайды, барып көрейік. Ал. Ал, достар, біз үйге жетіп алайық. Ал, достар, біз үйге келіп, тамақтанып болдық, шайымызды ішіп болдық. Ал Инабат, Ақниет, Насихат, Асылхан бар, ол далаға шығып кетті. Асылхан, төртеуі қайтадан сырғанаққа кетіп жатыр, катокқа кетіп бара жатыр енді. Медеудегі, ой, Медеу деппін ғой, Халық Аренадағы конькиге кетіп бара жатыр. Ал, давай, Ақниеттің каналынан көресіздер. Көп түсірмейді, бірақ ол басында, аяғында, ортасында түсіреді. Иә. Давай, жақсы, қайтыңдар, пока. Сағат 9:30 болып қалды, кешкі 9:30. Мен қазір мына столдың үстін бәрін жинаймын, мына ішінде керегін аламын. Мына шарф тақпайды вообще, оның керек емес, оны бере саламын біреуге. Мына коробканың ішінде шарфтар көп, соны да аламын. Мына екі шелек тұрсын, қараңыздаршы. Мынаны горшокқа ауыстыру керек, уақыт болмай жүр қазір. Достар, Инабаттар келе жатыр. Сені жағып қояйын. Қалай болды екен коньки? Келді, міне, кіріп жатыр. Вау, Инош келе жатыр бірінші. Қалай, күшті болды ма? А, адам көп пе екен? Иә, адам көп қой. Бүгін неме? Халық Аренаның 100 жылдығы ма, сондай бірдеңе дейді. А, праздник болып жатыр ма екен? Иә, еще бір печеньелар қойып қойыпты, стол, сосын самса, по моему, и потом шай беріп жатыр. Ыстық. Тегін, что ли? Иә. Білмедім. Азанда тегін беріпті. Ойбай, қалып қойдық қой. Достар, біз Халық Иә, Аренаға азында біз тегін. мынамен тегін кіреміз. Мына бізде көп балалы деген қағаз бар ғой. Кім Маған Алматыда алайын дегенбіз негізінде самсаны. А, кім Алматыда тұрады, Очень осындай көп екен. көп балалы аналар болса, тегін кіруге болады. Біз Халық Аренаға, катокқа, в общем, тегін кіреміз. Солай, достар, біз өзімізде коньки бар, сонымен тегін кіреміз. Қызық болды ма? Иә, қызық болды. Үйдің жанында ғой, бізде жақын каток. Сендер келгенше мен бірінші этаждың бәрін жинап шықтым. О. Посуданы жуып, бірінші этажды жинап, енді анау киімдерді Реттер реттейін деп жатқанмын. Олар отыр, телевизор, телефон көріп отыр. Ал, достар, біз үйге келдік. Бүгінгі күн біз үшін керемет өтті. Достар, осы видеоның соңына дейін көргендеріңізге көп көп рахмет. Егер де каналға тіркелген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер, лайк басуды ұмытпаңыздар. Соңына дейін көргендеріңізге көп көп рахмет. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.